Ке жағдай қиын. Мысалы, Нартай, бірақ қана мысалы мен осыны түйіндейік осы сұрақты. Мына қазір қызуғандылар айтып отыр ғой, ойбай, мына ел басының қаншықтан шығарайық, қатысын істейік, бұл бар, соңына дейін несі бар, ұстай, қамайық деп отыр. Соңына дейін барайық дегендей. Бірақ бұл жерде біз тек қана жеке тұлғалы адам ретінде ойламауымыз керек. Біз президенттік институт және тәуелсіздіктің қауіпсіздігі тұрғысынан ойлауымыз керек. Мысалы, Қазақстан Республикасы ТМД елдерінің ішінде Ресей, басқа мына Орта Азия мемлекеттерімен және Қытаймен ең бастысы Ресеймен өзінің шекараларын делимитация процесін өткізген жалғыз мемлекет. Басқа жоқ онда ешбір мемлекетте. Оны кім бастады, кім жүргізді, асырды, кім басқарды? Ол елбасы. Біз қазір елбасымызды өзіміз статусын жоғалтып, мәртебесін түсіріп, бәріне тазалап тастасақ, онда осындай секілді бұл бір ғана мысал. Маңызды процестерге де күмән келтіруіміз мүмкін. Риана жақтан ресей шығуы мүмкін. Сендердің әлі кепілдерің осы делимитацияларды шекаралардың кетті ғой, өздерін алып тастадыңдар ғой, значит. Мұны мүмкін, мына делимитация дұрыс болмаған шығар деген сұрақтар болуы мүмкін. Сондықтан осындай мәселеде халық, ел азаматтары, ел ағалары халық